Сәлем қыздар, бүгін сіздермен күнжіт самсасын дайындайтын боламыз. Өте оңай әрі дәмді оригинал рецепт. Видеоның соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Бізге керекті заттар: електен өткізілген ұн, тұз, су, бір жұмыртқа және бөлме температурасындағы сары май. Барлығын қосып қамыр илейміз. Қамырдың июі қанғанша илеп аламыз. Иленген қамырымызды жарты сағатқа тындырып қоямыз. Дайын болған қамырымызды зуалай етіп жаюға кірісеміз. Сары майды ертіп, жайылған қамырымыздың арасына жағып аламыз. Қамырымызды орап, жарты сағатқа тоңазытқышқа қоямыз. Дайын болған қамырымызбен жұмыс жасай беруге болады. Кішкене бөліктерге бөліп аламыз. Грамдарын описанияға жазып қалдырдым. Бұл жерден қарап жасасаңыздар болады. Бұл рецептпен 2 зуала қамыр шығады. Қаласаңыздар мөлшерін азайтып жасай аласыздар. Салмасына сиыр етінен фарш, пияз, дәміне қарай тұз, бұрыш салып, алдын ала дайындап алдым. Дайын болған самсамыздың бетіне жұмыртқаны жағып, видеодағыдай күнжітке батырып аламыз. Самсаларымыз дайын. Ас болсын. Рецепт ұнаса каналыма тіркеліп, пікір қалдырыңыздар және достарыңызбен бөлісе кетіңіздер.